Не көрінеді санға сыр шапқан дала, мұнартада алыстан аққұм қала, ортасында бар дейді жұмбақ көлі, сыр көп болар қала деп ақын жырлағандай, ертеде атанға аспанға жайылған, сөз сөйлесе елі қостайтын, жауға шықса батыр боп постайтын, өз елінде тыныштық пен еркіндікті теңдей ұстап отырған Алшағыр деген қалмақ ханы болыпты. Оның жауынгерлері елден ерек батыл, өзгеге ұқсамайтын айлакер еді. Жайықтан Алтайға дейінгі жерлерді басып алып, өз үстемділігін жүргізіп отырды. Алшағырдың осы кезде сұлулығы адам айтса сенгісіз пенде емес, періштедей аққу мойын, сұлу жүзді Аққұм есімді қызы болыпты. Қарапайым халықтың көз жасына қалып, қиянаттылықпен жасап отырған әкесінің жамандылығының арты жақсылыққа бармайтын ақылды қыз сезген еді. Қалмақ елінің қазақ батыры Қобыланды өз еліне Қарыспан тауының жанына көшіріп алып келеді. Содан бері Қобыланды шапқан жер Алшағырдың ақылды қызы Аққұмның есімімен аталып кетті. Аққұм қорығы солтүстіктен оңтүстікке қарай 18 шақырым, батыстан шығысқа қарай 8 шақырым ендікке созылған құстың сопақша жұмыртқасы тәріздес құмды жоталар. Аққұм тылсым сырға толы жер. Батыс Қазақстан мен Ақтөбе облыстарының шекарасына жақын. Бір бөлігі Қаратөбе, екінші бөлігі Шыңғырлау аудандарының аумағында жатқан осы бұйратты өңірдің қойнына бүккен сыры көп. Ел аузында құмның ерекше түсіне орай Аққұм атанған аумақ алыстан көз тартады. Аққұм қорығы Қаратөбе ауданының Егіндікөл ауылынан 10 км жерде орналасқан құмды алқап. Аққұм тарихи жер. Археологиялық қазба жұмыстары жүргізіліп алтын бұйымдары, әскери құралдар, тұрмыстық құрал жабдықтар және тағы басқа нәрселер табылған. Осы жер 12-14 ғасырларда ежелгі қаланың орны болған деген жорамалар бар. Халық арасында Аққұм шағылы Алшағыр ханының шаһары, ірі сауда орталығы болған сияды. Аққұм шаһарының Алшағырдан өшін алған Қобыланды қиратқан деген аңыз бар. Оған Қобыланды батыр жырындағы Аққұм деген бар шағыл, ол жайлы аңыз бар еседі. Қобыланды шапқан Алшағыр хан ордасы деседі деген өлең жолдары дәлел. Аққұм өңірінің Қобыланды батыр жырымен байланыстыратын деректер аз емес. Аққұммен қатар орналасқан хан орны, Шәр, Оғатқан, Шымылдық, Едіге тоғайы, Аққұмның 60-70 шақырым жердегі Қобыланды мазары, Қобыланды ауылы дейтін жерлер де бар. Облыстық мәні бар, мәртебеге ие Аққұм ландшафты қорықшасы 1992 жылы құрылған. Қорғауға алынған қорық аумағы 7,5 мың гектар жерді алып жатыр. Қорықша құрамына Аққұм құмды алқабы, Қандықты, Сегізсай және Қаратал мекендері кіреді. Біздер Алатау шаңырағының оқушылары Қаратөбе ауданының Егіндікөл ауылына барған саяхатымызда біз өзі табиғатты да әсем, тарихы да терең тамаша өлке екен. Әйгілі Қара Қыпшақ Қобыланды шабатын Алшағыр ханының қаласы дейтін Аққұм іргеде жатыр. Тайбурыл қарғып өтетін Сегізсай жатыр қатар-қатар жосылып. Егіндікөлдің іргесінде осы Сегізсайдың алғашқысында біз іздеген Құныс керейін үңгірі де бар.